жетінші дәріс, жеке баспа табынудың шарттауы және жылымық. Дәрістің мақсаты 20-шы ғасырдың екінші жартысындағы кеңестік реформалардың Қазақстандағы қайшылықты салдары мен өскелең ұрпақты таныстыру. Жоспары: бірінші, ел өмірін бейбіт құрылысқа бейімдеу. Екінші, республика өмірдегі ядролық сынақтар және олардың зардаптары. Үшінші, қоғамдық өмірдегі адам құқығын шектеуге бағытталған партиялық бақылаудың күшеюі. Тарихи зерттеулерден ұлтшылдықты іздестіру. Ермұхан Бекмахановтың, Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың, Бек Сүлейменовтың еңбектерінен қылмыстық істерді іздестіру. Соғыстан кейінгі жылдарда елдегі қоғамдық саяси өмірде жұрттың ой-пікіріне қатаң бақылау орнату, коммунистік идеологияның ықпалын күшейтіп, басқаша ойлау мен күрес жүргізу, демократияны барынша шектеу мен сипатталды. Елде Сталиннің жеке басына табыну күшейді. 1937 жылдардағы репрессия жалғасып, Ленинград пен Мәскеуде Ленинградтық іс, дәрігерлер ісі қолдан жасалып, Қазақстанда Бекмахановтың ісі ұйымдастырылды. 1947 жылы шыққан Ермұхан Бекмахановтың 19 ғасырдың 20-40 жылдарындағы Қазақстан деген еңбегі буржуазияшыл ұлтшыл еңбек деп жарияланды. 1950 жылы «Правда» газеті Қазақстан тарихының мәселелерін маркстік, лениндік тұрғыдан жазу үшін деген мақаласында Бекмахановтың кітабын айыптады. Осы мақаладан кейін Бекмаханов ғылым академиясынан шығарылды. 1952 жылы 25 жылға соттады. Сондай-ақ республиканың көрнекті ғалымдары Ахмет Жұбанов, Жұмалиев, Бек Сүлейменов жалған саяси айыптармен жазаланды. Әбішев, Аманжол, Бекқожин, Бегалин және басқа жазушылар буржуазиялық ұлтшылдық қателіктер жіберді деп дәлелсіз айып тағылды. Осындай қуғындаудан кейін ғалым Қаныш Сәтбаев пен жазушы Мұхтар Әуезов Қазақстаннан Мәскеуге кетуге мәжбір болды. 1953 жылы наурызда Сталин қайтыс болғаннан кейін бұл ғалымдар мен жазушылар қуғындаудан құтылды. Сталиннен кейін Кеңес одағын басқарған Хрущевтің кезінде де Қазақстанның саяси жағдайы жақсы бола қоймады. Республика халқының пікірі сұралмастан орталықтың тағайындаған адамдары қойылды. 1953 жылы Сталиннің қайтыс болуынан кейін КСРО-ны басқарған Никита Сергеевич Хрущевтің кезінде де Қазақстандағы саяси жақсарды деп айталмас едік. Көп жыл Қазақстан партия ұйымын басқарған Жұмабай Шаяхметов орнынан себепсіз алынып тасталынды. Республиканы 1954-55 жылдары басқарған Пономаренко, 55-56 жылдары Брежнев, 56-57 жылдары Яковлев, 57-60 жылдары Беляев, 1960-62 жылдары Қонаев, 1962-64 жылы Юсуповтар басқарды. Кеңес одағын Хрущевтің басқарған жылдары оңтүстік Қазақстанның 4 ауданы көрші Өзбекстан Республикасына берілді. Қазақстанда Юсупов басқарған жылдары Алматы және Талдықорған облыстарының жерінде ұйғыр автономиясын құрып, астанасын Алматы қаласы ету әрекеті жасалды. Солтүстіктегі 5 облыстан тың аймағын құрып, Ресейге қосу, Маңғыстау облысын Түркменстанға беру әрекеттері жасалды. Бұл әрекеттерге сол кездегі Қазақ СССР жоғарғы кеңесінің төрағасы Жұмабай Тәшенов қарсы шықты. Осы әрекеті үшін ол орнынан алынды. 1964 жылы қазан айында Хрущев орнынан түскеннен кейін бұл әрекеттер іске аспай қалды. 1964 жылдан Қазақстан Компартиясын қайта басқарған Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев
1972 жылы Өзбекстанға берген 4 ауданның 2-уін қайтарып алды. Ал 2 аудан 500 мыңға жуық мал сол күйінде Өзбекстанда қалып қойды. Соғыстан кейінгі жылдары 700-дей кәсіпорын қатарға қосылды. Оның ішінде Өскемен қорғасын мырыш комбинаты, Өскемен су электр станциясы, Бұқтырма су электр станциясы, Қарағанды 2 жылу электр станциясы, Соколов, Сарыбай, кен байыту комбинаттары бар. 1960 жылы Қазақстанда 32 миллион тонна көмір өндірілді. 1953 жылы Қарағанды металлургия комбинаты іске қосылды. Сондай ақ Маңғыстау өңірі ірі мұнайлы аймаққа айналды. Семей ядролық полигоны аумағы 8372 шаршы шақырым жерді алып жатты. Орналасқан жері Семей, Павлодар, Қарағанды облыстарының түйіскен жері. 1949 жылы 29 тамызда Семей өңірінде ядролық зарядты тұңғыш сынау өткізілді. Әрбір эксперимент қондырғы мен жер астында өткізу құны 30 миллион сомды құрады. 1949-63 жылға дейін жер үстінде 113 жарылыс, 1964-1989 жылға дейінгі аралықта жер астында 343 сынақ жасалған екен. 1989 жылы ақпан айында Невада Семей қозғалысы құрылды. Мақсаты – ядролық сынақтарға қарсы күресу, жетекшісі Олжас Сүлейменов. 1989 жылы 6 тамызда Қарауыл ауылы Семей облысы жанында Невада Семей қозғалысының ұйымдастыруымен митингі өткізді. Қаралған мәселе КСРО мен ақш арасында ядролық сынаққа бірлесіп мораторий жариялау қажеттігі туралы үндеу қабылдау. Нәтижесінде 1989 жылы 18 жарылыс жасау жарияланса, соның 11-і тоқтатылды. Жарылыс жасауға мораторий жарияланды. 1990 жылы мамырда Алматыда дүниежүзінің сайлаушылары ядролық қаруға қарсы атты халықаралық конгресс өткізді. 1991 жылы 28 тамызда президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Семей полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойды. ОКП орталық комитетінің жеке адамға табынушылықты және оның зардаптарын жою туралы қаулысы 1956 жылы 30 маусым үзінді. Кеңес өкіметінің коммунистік партиясы орталық комитеті жеке адамға табынушылық пен оның зардаптарын жою жөнінде соңғы уақытқа дейін партияның жүргізген жұмысы қазірдің өзінде ақ жақсы нәтижелерін берді деп санайды. Партияның 20 съезінің шешімдеріне сүйене отырып, ОКП орталық комитеті Комитеті барлық партия ұйымдарын мынаған шақырды. Тарихтың жасаушысы, адамзаттың барлық материалдық және рухани байлықтарын жасаушы болып табылатын халық туралы қоғамды қайта құру жолындағы революциялық күресте маркстік партияның шешуші рөлі туралы марксизм-ленинизм ілімінің аса маңызды қағидалары біздің бүкіл жұмысымызда дәйектілікпен сақталсын. Партиялық басшылықтың лениндік принциптерін ең алдымен жоғарғы принципті басшылықтың ұжымшылдығын барлық партия ұйымдарында жоғарыдан төменге дейін мейлінше қатаң сақтау жөнінде партиямыздың жарғысында баянды етілген партия тұрмысының нормаларын сақтау жөнінде сын мен өзарасынды өрістету жөнінде соңғы жылдары партияның орталық комитеті жүргізіп отырған жұмыс онан әрі қажырлылық пен жүргізілсін. Кеңес одағының конституциясында жазылған кеңестік социалистік демократизмнің принциптері толығымен қалпына келтірілсін. Революциялық социалистік заңдылықты бұзушылықтың бәрі ақырына дейін түзетілсін. 6-5 жылдық жоспардың міндеттерін практикада жүзеге асыру жолындағы күреске біздің кадрларымыз барлық коммунистер және қалың еңбекшілер бұқарасы жұмылдырылсын. Бұл үшін тарихтың шын мәніндегі жасаушысы бұқараның творчестволық инициативасы мен жігері барынша өрістетілсін. КОКП съездерінің конференцияларының қарарлары мен шешімдері 7-ші том 1973 жыл 227-ші беті.